Түркістан қаласы әкімдігінде кезектегі апталық мәжіліс болып өтті. Аталмыш жиынға ауыл әкімдері, дербес бөлім басшылары мен мекеме басшылары қатысып, маңызды мәселелерді талқылап, қалалық кәсіпкерлік және туризм бөлімінің басшысы Гүлжамал Таханова баяндама жасады. Ішкі сауданы реттеу қағидасында тек жергілікті басқару органдары белгіленген жерде ғана сауда жасауға болады делінген. Значит, егер де ол қаулы шығатын болса, ана жерде сыртта тұрған сауданың бәрі заңсыз сауда болып есептеледі да, олар басқа жаққа көшуге тура келеді. Соны біз үш рет кеңестен де өткіздік, кәсіпкерлік палатасына да ұсындық. Соңғы өзіңіз айтқандай қаланың ішінде ешқандай кемшіліктер белгіленбеу керек, себебі қала туризм саласында дамып келе жатыр. Қазіргі таңда қаламызда көп қабатты үйлердің жанына жапсырлас салынған қосымша құрылыстар көбеюде. Десек те бұл құрылыстар көп қабатты үйлердің сәнін кетіріп тұрғандай, бұл әрине өкінішті жағдай. Апталық мәжілісте талқыланған әр мәселенің мәні мен маңызы зор. Егер де берілген тапсырма дер кезінде орындалып, тиісті шаралар көрінсе, қаламыз одан да көркеюі сөзсіз. Зарина Файзуллаева, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Қалалық Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейінде 2017 жылдың Түркістан түрк әлемінің мәдени астанасы атану аясында және 18 мамыр халықаралық мұражайлар күніне орай Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражайы республикалық музейлердің мәдени, рухани, құндылықтарды сақтау, зерттеу және жетілдіру ерекшеліктері тақырыбында семинар болып өтті. Шараға ордабасы мемлекеттік тарихи мәдени қорығының бас қорынан, қалалық Нәзір Төреқұлов музейінен қатысты. Және тағы да басқа мекемелерден қатысып, Әзірет Сұлтан тарихи ескерткіштерді қорғау және археология бөлім меңгерушісі Марат Тұяқбаев кеңінен баяндап өтті. Мысалы қаласында қазба жұмыстарын жүргіздік, бірақ оның ізі сақталмаған екен. Оның 1864 жылы осылар басылғаннан кейін барып өздерінің зеңбіректерін орнату үшін екіаралық қапарын сыпырып тастағанда орнына диаметрі 15 метрлік мұсана қақпасы мына жерде болған 15 метрлік үлкен мұнара салған. Оны диаметрі 15 метр болатын олардың зеңбіректері арқап береді, артқа қарай атылған кезде сол сарау үшін сорындарына естіген соның ізін таптық. Сол бірақ енді ана бұрынғы қақпа сақталмағандықтан типовой дейді қақпалардың көбісі Самарқанда да Бұхарада да өзіміздің Түркістан басқа мына Таразда да бір бірінен айнымайтын мына біздің Титанельдің қақпасы сияқты болған. Сол қақпаның негізінде қазіргі мұсана қақпасы толық қалпына келтірілді. Мына қақпаның сүзіктері енді қарабаса қақпасы бар. Сауранның қақпасы мысалы. Сауранда 2005-тен 2014-ке дейін қазба жұмыстарын жүргізді. 2011-де бітіп, 2012-де проектісін жасап беріп, ең алғашқы көрінісі қақпаның. Топырақ басып қалған, дым жоқ. Мына проектісі бойынша қазба жұмысы ең соңғы несі ашылған мыналардың бәрі мынау нелерге дейін ғана сақталған. Біз су жағын бәрін көріністерін келтік, бірақ бұны толық қалпына келтіруге рұқсат еткен жоқ. Фотосын мәселе болды. Археологиялық қазба жұмысы кезінде ашылған. Мысалы 14-ші ғасырдан 16-шы ғасырға дейін мынадай болған қақпаның алдында мынандай дөңгелек мұнарасы болған. Осы мұнараға өтіп, одан ары қарай өтіп болған қақпаға. Қақпаның ондай формасы мүлде басқаларға ұқсамайды. Екі қабатты, биік, өте үлкен. Мына қазба кезінде табылған жаңағы суреттер. Мына да дөңгелек мұнараның асты сақталып қалған. Мына көпірді қазіргі туристерге арналған. Негізінде мынау ортадағы тіреуіш, жағалық тіреуіш дейді, осыларға тірелген сақтау болған. Мына екі ортада қақпа жиырылатын жоғарыда кешке жақын жиып қояды. Мына қазіргі көрінісі. Бұл шараның мақсаты жаңа технологиялық әдіс тәсілдерді пайдалану, музей жаңашалық ұсыну, семинар кеңестік қорытындысын шығару, музейлер үшін көкейкесті мәселелерді талқылау.
пікір алмасу. Осы орайда қалалық Әділ Сұлтан мемлекеттік тарихи және мәдени қорық музей директоры Жандос Мағазбекұлы да өз ойын жеткізді. Бүгін Әділ Сұлтан мемлекеттік қорық музейінде республикалық семинар болып өтті. Бұл республикалық семинардың атауы музейлердегі мәдени және рухани құндылықтарды сақтау, зерттеу және жетілдіру ерекшеліктері. Бұл семинарға еліміздегі музей саласының мамандары, қорық музейдің басшылары келіп өз ойларын ортаға салды. Жалпы халықаралық музейлер күніне орай біздің ұйымдастырып отырған семинар кеңесіміздің басты мақсаты да осы музей саласындағы жұмыстардың ерекшеліктері, оның әр қайсының әр бағытының бір қазіргі музей ісін дамытудағы орны жөнінде нақты баяндамалар арқылы осы кеңесе отырып шешімдер қабылдау болатын. Мынау қорық сақтаудағы ерекшеліктер, немесе археологиялық қазба жұмыстарындағы табылған жәдігерлерді музейлендіру, мынау экспозиция құру және осы экспозицияның баршаға тиімділігі, ыңғайлылығы, тағы басқа деген көптеген сұрақтардың барлығы осы семинардың барысында талқыланып жатыр. Бұнда енді әрине мына біздің Түркістан өңірінде көптеген тарихи мәдени ескерткіштер бар. Тек қана осы Әзірет Сұлтан мемлекеттік қорық мұражайында 207 тарихи мәдени ескерткіш бар. Осы ескерткіштерді біздің басты міндетіміз тек қана сақтап болашақ ұрпаққа жеткізу емес, оны насихаттау біздің басты міндетіміз. Міне осы бағыттардағы музейлердің ерекшеліктері, елбасымыздың жақында ғана жарық көрген мақаласындағы қасиетті жерлердің картасын жасау деген дүниеге келетін болсақ, біздің осы оңтүстік өңір, Түркістан өңірі бұл тарихи ескерткіштерге, қасиетті жерлерге бай өңір. Ендеше сол ескерткіштерді музейлендіре отырып көпшілікке ұсыну және елдің болашақтың, жас ұрпақтың рухани білім алуына осы ескерткіштердің қаншалықты пайдалы екендігі және сол ескерткіштердегі жинақталған құнды жәдігерлердің мынау сыр сипатын осы семинар кеңесі арқылы біз қалай насихаттаймыз деген дүниелерге көптеген тұшымды жауаптар алдық деп өзім ойлаймын. Өйткені біздің басты міндетіміз мына өзіміздің музей қорындағы жәдігерлерді яки болмаса рухани құндылықтарды сонымен бірге мынау көптеген жазба мәдени ескерткіштеріміздің барлығын біз ұрпаққа жеткізуіміз керек, ұрпақ білуіміз керек. Осы өңірге ғана қатысты қаншама аңыздар бар, оның қаншама тарихи деректер бар, қаншама мынау үлкен ғалымдардың айтып кеткен сөздерімен бірге ел ішіндегі де аңыз әпсана жетер. Елбасымыз айтқандай осылардың барлығын жүйеге келтіріп отырып осы музей арқылы біз болашаққа жеткізсек. Міне осы музей жұмысындағы мынау жоғарғы оқу орындарымен байланыс, яки болмаса университеттермен байланыс, ғылыми зерттеу орталықтарымен байланыс жасау, осының барлығы бүгінгі біздің семинардың негізгі тақырыбы, негізгі мақсаты деп өзім ойлаймын. Бүгінде ел бірлігі, мемлекетшілдік, елдік сананың нығаюының жастардың отансүйгіштік рухта тәрбиеленуінің өзектілігін артырып отыр. Халқымыз ұлттық, мемлекеттік тарихында зор рухани игі ықпалы болған мұражайларымыздың насихатталуы мемлекеттік маңызы бар ортақ іс. Зарина Файзуллаева, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан. Түркістан қалалық сотында жеке айыптау бойынша қылмыстық іс жүргізудің проблемалық тұстары тақырыбында дөңгелек стол болып өтті. Онда қорғаушылар, ішкі істер басқармасының жергілікті полиция қызметкерлері, сондай-ақ судьялар қатысып, маңызды деген мәселелерді талқылады. Айта кететін жайт, биыл жеке айыптау бойынша 130-131 баптарға сәйкес екі үкім қаралған. Бұл екі үкімде ақтау ісі болып есептелінеді екен. Жаза түрі қылмыстық істің станциясында көрсетілгендей 108 бабына сәйкес қоғамдық жұмыс және айыппұл салу. Осыған сәйкес мәжілісті қалалық сот төрағасы Омар Серікбаев ашып беріп баяндап өтті. Бүгінгі қаралатын мәселеміз жекеше айыптау бойынша қылмыстық жүргізудің проблемалық тұстарын талқылау мәселесі. Жиынға қатысып отырған дөңгелек столға мен қалалық соттың төрағасымын, Серікбаев Омар менің есімім. Сонымен қатар іс бойынша қылмыстық істер бойынша мамандандырылып іс қарап жүрген
Иржан Ахметжан и біздің оқу бөлімінің бастығы судья Чингиспаева Қымбатқа қатысып отыр. Біздің істің осы дөңгелек столымызға ішкі істер бөлімінің қызметкерлері, адвокаттар қатысып жатыр. Жеке айыптау бойынша қылмыстық іс жүргізудің проблемалық тұстары. Ол тұлғалардың жеке басын анықтау, яғни көбінесе құжатқа аты жөнінің қате немесе түсініксіз жазылуы. Бүгін Түркістан қалалық сотында Түркістан қалалық ішкі істер басқармасы және адвокаттардың қатысуымен дөңгелек стол өткізілді. Ол дөңгелек столда қаралған мәселе мынау Түркістан қалалық сотында қаралып жатқан жеке айыптау істер бойынша оның қаралу тәртібі және ондағы қазіргі таңда ішкі істер басқармасы тарапынан және жеке тұлғалар тарапынан жіберіліп жатқан кемшіліктер жайлы. Яғни атап өтіп кетсек, осы жерде Түркістан қалалық сотында қаралып жатқан сол жекеше санатқа кіретін істер бойынша ол жерде мына қылмыстық процестік кодексінің 3-ші және 47-ші тарауларында олардың қаралу тәртібі нақты көрсетілген. Яғни қылмыстық процестік кодексінің 407-ші 408-ші баптарына сәйкес, егер жекеше шағым, яғни жекеше айыпталушы тарапынан шағым сотқа берілген кезде ол жердегі көрсетілген талаптар толығымен орындалмаса, оны сот өз шешімімен, яғни қаулымен ол шағымды шағымданушының өзіне кері қайтарылады, қараусыз. Алайда сот оғанда қылмыстық процесс кодексінде көзделген талаптарға сәйкес тиімді мерзім беріледі, оны дер кезінде жойып және түзетіп қайттан сотқа өткізу үшін. Ол қаралған жекеше айыптау істер бойынша қазіргі таңда Түркістан қалалық сотында әсіресе мынау статистика сәйкес ол қылмыстық кодексінің 108-109 баптарына сәйкес азаматтардан келіп түскен шағымдар және қылмыстық кодексінің 130-131 баптар бойынша қылмыстық істер жекеше айыптау бойынша қаралуда. Дөңгелек үстелде қаралған өзекті деген мәселелер өз шешімін табады деп сенеміз. Зарина Файзуллаева, Султан Болатұлы, Тұран, Түркістан. Түркістан қаласы Қарашық ауылының мәдениет үйінде Экспо 2017 халықаралық көрмесіне орай әлем және Экспо атты көрме болып өтті. Аталмыш шараға Жүйнек, Жаңайхан, Ескихан ауыл мәдениет үйінің қызметкерлері қатысып, мектеп оқушылары әсем әуінді әндер айтып, өз өнерлерін ортаға салды. Бабалар бұл жерде елін қорғап тілеген, батырлар бұл жерде намын қолдан бермеген, жерін қорғап қазақ жауға қолы сермеген, Қазақстанның, Қазақстанның. Ал қазір мақтаныш бізде қазақ даласы, байлығы мол тағыда бар жүрек баласы, арманға бастаған құрылған қып қаласы, Қазақстанның, Қазақстанның. Елбасымыз айтқандай, бұл көрме әр мемлекетке 100 жылда бір рет берілсе, кейбір мемлекеттерге 100 жылда бір ретте сол мүмкіндік тимеуі мүмкін. Бұл еліміз үшін үлкен мәртебе. Халықаралық көрмені көруге еңбектеген сәбиден еңкейген қарияға дейін қызығып жүр. Сондай-ақ көрмеге 130 мемлекеттен қатысады деп күтілуде. 2017 жылы Қазақстанда Экспо 2017 көрмесі өтеді. Бұл жер жүзден 108 мемлекеттің адам келуі күтіліп отыр делегация. Экспоның басталуға да бір айдың көлемі қалды. Соңа атап Қарашық мәдениет үйінде Экспо 2017 көрмесі бастап мәдени іс-шара өтіп жатыр. Оған өзіміздің ауыл округінде Тұран шаруа қожалығының өндірген өнімдеріні әпкеп қойып қойыпты. 2017 Экспо көрмесі Қазақстанда ойда да өтеді деп сенеміз. Оған ауылымыздан барушылар жеткілікті, ауыл округінің өзіне 100 билет берілді. Қарашық ауылының мәдениет үйі 1971 жылы ашылып, шаһарымыздың барлық іс-шараларына белсенді түрде қатысып келеді. 1982 жылы Өзбек халық театры халықтың ұжым атағына ие болған. Осыған сәйкес аталмыш мекеме басшысы Мукаррам Құлжанова да шара маңыздылығына тоқталып өтті. Мінекей біз бүгінгі таңда қалалық мәдениет үйі тарапынан ұйымдастырылған іскесәт көрмесіне байланысты
бүгін ауылда әлем және Экспо атты көрме ұйымдастырып атырмыз. Бұл көрмеге Жаңайхан ауылдық мәдениет үйі, Ескехан ауылдық мәдениеті, Дүйнек ауылдық мәдениет үйі және Қарашық ауылдық мәдениет үйлері біріктіріп, көрме ұйыстырып, өзіміздің концерттік бағдарламасын көрсеткелі тұрмыз. Ауыл оқушылары мен жастары аталмыш шарадан оң әсер алары сөзсіз. Бізде осындай игі шаралар әлі өз жалғасын табады деп сенеміз. Зарина Файзлаева, Султан Болатұлы, Тұран, Түркістан. Қалалық сотта азаматтық іс бойынша екі сот мәжілісі болып өтті. Оның біріншісі рұқсат қағазсыз, заңсыз кәсіпкерлікпен айналысу, яғни өзінің жеке көлігімен адам және жүк тасымалдаумен айналысқан. Кез келген азамат кәсіппен айналыспас бұрын заңды түрде тіркеліп, салық басқармасына салық төлеуі тиіс. Осыған сәйкес бұл азамат жеке тұлға болып табылғандықтан Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне сай жауапкерге 15 айлық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салынды. Айта кетейік, қазіргі таңда бір айлық есеп көрсеткіш мөлшері 2669 теңге. Бүгін Түркістан қалалық ішкі істер басқармасынан келіп түскен әкімшілік істер қаралды. Соның бірі заңсыз кәсіпкерлікпен, яғни рұқсатсыз, лицензиясыз, рұқсат қағазсыз салық басқармасына тіркелусіз өзінің меншігіндегі автокөлігімен адам және жүк тасымалдаумен айналысқан, яғни заңсыз кәсіпкерлікпен айналысқан азаматқа қатысты, құқық бұзушыға қатысты іс қаралды. Өздеріңіз білесіздер, кез келген кәсіпкерлік қызмет Қазақстан Республикасында заңмен қорғалады. Алайда қорғала тұра ол өз міндеттемелері бар. Яғни тіркеліп, тиісті түрде салық төлеп, кәсіпкерлік қызметпен айналысуға тиісті азаматтар. Міне осы азамат жөнінде іс қаралды. Ол тиісті түрде шақырылуына қарамастан сот процесіне келмеді. Алайда Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің талаптарына сай тиісті түрде шақырылған болса, сот өзін оны қатыстырмай қарауға құқылы. Сондықтан екінші сот отырыста келмеуіне байланысты ол жөнінде іс қаралып, оған тиісті жаза қолданылды. Бұл құқық бұзушы азамат жеке тұлға болып танылғандықтан оған 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Екінші іс қалалық ішкі істер басқармасынан келіп түскен. Ол да құқық бұзушылық. Жауапкер азамат заңсыз балық аулаған үшін кінәлі деп танылып, оған 20 айлық есеп көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынған. Қазіргі таңда балық уылдырық шашуда. Осыған сәйкес балық аулауға тыйым салынған. Екінші әкімшілік іс ол да Түркістан қалалық ішкі істер басқармасына келіп түсті. Ол басқа құқық бұзушыға қатысты болды. Ол азамат Ескихан ауылына қарасты Тұзды көлге құятқан өзеннен балық аулауға, яғни тыйым салынған құралмен, тыйым салынған кезеңде балық аулауға шығып, сол балық аулаумен айналысқан. Өзіңіз білесіздер, қазіргі таңда балық уылдырық шашуда, яғни оған балық аулауға қазір тыйым салынған кезең, және де ол тыйым салынған құралмен балық аулаған, яғни балықты қадап алып жаңағы аулау үшін өз қолдарымен айырмен барған. Ол сондықтан бұл азаматта кінәлі деп танылып, айыр тәркіленіп, бұл азаматқа 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Елімізде, қаламызда дәл осындай тәртіп орнатылса, мұндай заңсыз құқық бұзушылықтар азаяры сөзсіз. Зарина Файзлаева, Султан Болатұлы, Тұран, Түркістан.